6-34 есеп бөлшектерді қосу және азайту. Бөлімдері бірдей екен. Бөлшек сызамызда бөлімін жазып қоямыз. А қосу Б. Және алынып көшіріп жазамыз. Бөлімді бірдей болған жағдайда алымдары көшіріп жазылады, себебі тоқтауыш көбейткіш бірге тең. А қосу Б жазып қоямыз. Енді ұқсас мүшелерін біріктіреміз. AX-қа ұқсас мүше жоқ өзін жазып қоямыз. Минус Y плюс Y жолып кетеді. Б X-ті жазып қоямыз. Мына жерде ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарамыз. Мына жерде X жақшаның сыртына шығып кетеді. Ішінде жақ қалады. А қосу Б. Жақшаны жабамыз. Бөлімде А қосу Б. Ары қарай А мен Б стегі қысқарып кетеді. Қалады тек X. Келесі екінші есеп. Ортақ бөлім М қосу 3 болады. Бөлшектері бірдей, демек алымдарын көшіріп жазамыз. М қосу MX азайту М плюс 3X. Бұл жерде бөлшектің алды минус болғандықтан, бөлшектің алымындағы сандар қарама-қарсы болуы керек. М қосу 3-ті жазып қоямыз. Н мен Н кетеді. MX пен 3X-ті көшіріп жазамыз. Бұл жерде ортақ көбейткіш X жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Қалады М қосу 3. М қосу 3 бөлімінде де не істейді? Екеуі қысқарады. Қалады X. Үшінші есепте мына жерде балалар X минус Y және екінші бөлшекте Y минус X. Бұны бірдей қылдыру үшін мына бөлшектің алымында бөлімде минус 1 көбейтеміз. Сонда болады Px минус 3Q X минус Y. Бөлшектің алды минус болады. Сонда X минус Y Y азайту 3Q болады. Тең. Енді не істейміз? Ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімдер бірдей. Алымын көшіріп жазамыз. Азайту 3Q минус Y плюс 3Q тең X минус Y-ті жазып қояйық. Мына жерде қараңыздар. Минус 3Q плюс 3Q екеуі жойылып кетеді. Қалады X минус Y. Бұл жерде жақшаның сыртына P шығады. Ішінде қалады X минус Y. Бөлімі де X минус Y. Екеуі қысқарады. Жауап P болып шығады. Келесі төртінші есеп. Және қандай? Мына алдымыздағы есеп сияқты 2s минус 3-ті жазып қоямыз. 2sx плюс b. Бөлшектің алды минус болады да, мына бөлімі 2s минус 3 болады. 3x плюс b. Енді ортақ бөлімге келтіреміз. Ол бізде 2s минус 3 болады. Алымын көшіріп жазамыз. 2x плюс b минус 3x минус b тең. Бұл жерде b мен b кетеді екен, плюс b минус b. Қалады бізде 2sx минус 3x. Енді 2s минус 3. Ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарамыз. Ол бізде x. Ішінде қалады 2s азайту 3. Бөлімі 2s азайту 3. Тең жақшаның ішіндегі мен мына 2s минус 3 қысқарады. Жауап шығады x.